Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы қолға алынғалы бері облыста 321 жобаны жүзеге асыру үшін 26,8 миллиард теңгеден астам демеу қаржы бөлінді. Даму қорының кепілдік етуінің арқасында көптеген кәсіпорындар мемлекеттік қолдауға ие болып, өркен жайды. Қаржы институты өңірдің іскер азаматтарына 5 жылдың ішінде 2,2 миллиард теңгені құрайтын 50 кепілдік берген. Оның ішінде дүкен және жекеменшік балабақшаға ғимарат пен кондитерлік цехқа қажетті жаңа пеш, зауытқа жаңа қондырғылар сатып алу үшін де несие рәсімделіпті. Кәсіпкерлер мемлекеттің мұндай зор қолдауы жаһандық тұрақсыздық заманында бизнестің тынысын кеңейтіп, жаңа өндірістің пайда болуына және қосымша жұмыс орындарының ашылуына септігін тигізіп отыр дейді. У нас есть еще обучение. Бізде кәсібін енді дөңгелеткен және бұрыннан істеп келе жатқан бизнесмендер арнайы курстардан өтеді. Жыл басынан бері 3000-нан аса кәсіпкер түрлі кеңестер алған.